Физика бұл жай ғана ғылым емес, бұл әлемнің тілі. Физика табиғаттың әрбір құбылысын түсіндіретін заң. Бір қарағанда қарапайым зат, бірақ оларды не байланыстырады? Бұл тартылыс күші, көзге көрінбейтін, бірақ ешқашан қателеспейтін заң. Физика ғылымы оны зерттеген ғалымдар арқылы дамыды. Исаак Ньютон, Альберт Эйнштейн және тағы да басқа ғалымдар әлемнің сырын ашуға жол ашты. Есептер бір қарағанда тек сандар, бірақ олар тек бастамасы ғана. Әрбір сан бір-біріне байланысты таңбалар. Олар хаостың ортасында тәртіп іздейді, жұмбақтардың, құпиялардың тілін сөйлейді. Әрбір есеп бұл тек шешім емес, бұл сұраққа апаратын жол. Қиындығы оның құндылығы. Оны шығару үшін ойыңды сырып, логикаңды шыңдау керек. Бір қадам қателессең, нәтиже жоқ. Бір қадам дұрыс болса, әлемнің жаңа сыры ашылады. Жылдамдық, үдеу, күш, бәрі есептің бір бөлшегі. Жауап табылады. Бір сәттік тыныштық. Қиындық жеңілдеді, логика жұмыс істеді. Бір шешім, миллион сұраққа жауап. Бір қадам, әр белгі, бәрі бір-бірімен үндесіп, шындыққа апарады. Жауапты тапқан сәт тек жеңіс емес, бұл әлемнің бір құпиясын ашу. Практикалық жұмыс физиканы тек теориямен емес, нақты түсінуге мүмкіндік беретін маңызды кезең. Ол логиканы шыңдайды, дәлдікті үйретеді, ойды жүйелейді. Әрбір тәжірибе білімді бекітіп, шындықты сезудің құралы. Практикалық жұмыс арқылы тек формуланы емес, заңдылықты, себеп-салдарды түсінесің. Физика аяқталмайды. Ол әр қадамда, әр ойда, әр құбылыста бізбен бірге.